Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгін мен сіздерге алтын сөздер байқауы бойынша тапсырмаларды көрсетемін. Тапсырмадағы сөздер А1 лексикалық менюмнан алынған. Бірінші тапсырма: сөздердің аудармасын жазу. 10 сөйлем. Бұл тапсырмада қазақ тіліндегі сөздерді орыс тіліне, орыс тіліндегі сөздерді қазақ тіліне аударып жазамыз. Және 10 сөзді таңдап сөйлем құраймыз. Әр тапсырманы орындар кезде пауза қойып отырамыз. Екінші тапсырма: дұрыс жауапты белгілеу. Бұл тапсырмада жасылмен жазылған сөздердің аудармасын қатар бойынша жазылған сөздерден іздеп тауып жазамыз. Екінші, үшінші, төртінші тапсырмаларды тест ретінде белгілеуге болады. Үшінші тапсырма: сөздерді сәйкестендіру. Бірінші, үшінші бағандағы сөздерді екінші бағандағы сөздермен сәйкестендіреміз. Төртінші тапсырма: сөздердің аудармасын табу. Мұнда қазақ тіліндегі сөздердің аудармасын орыс тіліндегі сөздерден тауып жазамыз. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.